Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы биылғы жылды қорытындылады. Астанада өткен кеңейтілген отырысқа премьер-министр Бақытжан Сағынтаев қатысты. Бизнесмендердің құқығын қорғап, кәсіпкерлерге қолдау көрсететін ұлттық палатаға 2013 жылдан бері 16 мыңға жуық өтініш түскен. Әсіресе тұрғындар салық салу, жер заңнамасы, сатып алу мен түрлі дау-дамайлардың түйінін тарқатып беруді сұраған. Мұндай шағымдардың 40% оң шешімін тапса, кәсіпкерлердің 41 миллиард теңгеден астам қаржы көлеміндегі мүліктік құқы қорғалады. Айта кетейік, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұлт жоспары аясында 10 қадамға басымдық беріп, бизнесті дамытуды қолға алмақ. Сонымен қатар алдағы уақытта Сыртқы істер министрлігінің жанынан экспорттық орталық ашуды көздейді. Қайта қарауымыз керек көмектердің бәрін. Өйткені қазір заман өзгеріп жатыр. Егер бір орталық болатын болса, экспорттық орталық болатын болса, соған жаңа қаржы құйып, соның ішінде тағы да бір ревизия жасауымыз керек. Қандай кәсіпкерлерден сұрауымыз керек, қандай көмек керек. Дамыған елдердің жаңа нелерін қарасақ, оларда бір экспорттық центр бар. Россияда РЭЦ, Канадада бар, Канада Девелопмент деген. Сондықтан біз де айтып отырмыз, Қазақстанда да бір орталық болу керек. Ол сол Сыртқы істер министрлігінің қарамағында болу керек. Біз ол жұмысқа көмектесуге Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы дайын.